Кеншілер қаласы 55 жылдық мерейтойын кеңінен атап өтуде. 2 ай бойы түрлі тақырыптық шаралар жоспарланса, өткен сенбі күні негізгі гала-концерт ұйымдастырылды. Жаңғырып атындағы орталық саябақта мәдениет саласының қызметкерлерін марапаттау кеші өткізіліп, шара жергілікті өнер және қазақстандық өнер жұлдыздарының концертімен жалғасын тапты. Ақсайдағы мазмұнды мереке туралы Өтепберген Қарасайдың сюжетінде толығырақ. Аудан орталығы Ақсай қаласы биыл 55-ші мерейтойын атап өтуде. Қыркүйек пен қазан айы аралығында қала күніне орай мәдени және спорттық шаралар дүркін-дүркін өткізіліп жатыр. Обайдолла Жәңгіров атындағы саябақта аудандық мәдениет және тілдер дамыту бөлімі Ауыл әні елімнің сәні фестивалінің қорытынды концертін өткізді. Шарада аудан жұртшылығына осы шараларды биік дәрежеде өткізген сала мамандарына алғыс айтылып, бір топ мәдениет майталмандарына алғыс хат пен төсбелгілер табыстады. Бөрлі мәдениет саласында 33 жыл еңбек етіп келатырмын. Міне бүгін еңбегіміз еленіп, мәдениет және спорт министрінің атынан алғыс хатпен марапатталып жатырмын. Бұндай алғыс хаттар, қошеметтер бізге үлкен шабыт береді. Енді Ақсай халқын бүгінгі Ақсай шаһарының 55 жылдығымен құттықтаймын. Қаламыз әрқашанда көркеніп, гүлдене берсін. Балалар жылы балғындарда ұмыт қалмады. Қаланың Наурыз саябағы жаз бойы олардың сүйікті орындарына айналды. Саябақта таңғажай ертегілер әлемі атауы мен ауылдық мәдениет ошақтарының өнерпаздары ертегілер мен түрлі қойылымдарды ұсынған болатын. Бұл кеште маусым айында басталған шаралардың қорытындысы шығарылды. Бүгінгі кеште сол ауылдың өнерпаздары мен және қала аудан өнерпаздарының бірге қосылған, жұптасқан мынау Ақсай қаласының туған күніне арналған 55 жылдығына арналған гала концертті баршаңызды тамашалауға шақырамыз. Ешқашанда өнер өшпесін дейміз. Ақсай қаласы жыл сайын ауқымын кеңейтіп, биік ғимараттармен, әлеуметтік нысандармен толығып келеді. Шағын қаланың гүлденіп, әлеуметтің әлеуеті арту жолында әр бөріліктің қосар үлесі зор. 1967 жылы Ақсай қала мәртебесін алып, биылғы жылы сүйікті қаламыздың 55 жылдық мерейтойын тойлау өтудеміз. Тамыз айынан бастап қала күніне арналған әртүрлі деңгейдегі салтанатты мәдени спорттық шаралар өтуде. Барлық бөрліктерді Ақсай қаласының тұрғындары мен қонақтарын сүйікті қаламыздың мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Қала күніне арналған салтанатты мәдени спорттық шараларға белсенді қатысып, бірге куәгер болуға шақырамын. Бөрлі ауданын көпшілігі өндірістік аймақ ретінде біледі. Ақсайда Ақжайықтың мәдени ордасына, жастардың қаласына айналса, демалыс орындары, шығармашылық орталықтары ашылса, жарық шамдармен қамтылған, абаттандыру жұмыстары жүргізілген саябақтар көбейсе деген пікірлерді де естіп қаламыз. Қала халқы үшін 55-ші туған күні атап өтіп жатырған шағын қаланың орны ерекше. Төрткүл әлемге қара шығанақ кен орнымен танылып отырған Ақсайдай әсем қаламыздың келешекте бұдан да гүлденіп, болашағының үлкен зор болуын тілейміз. Қала тұрғындарын осынау мерейлі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл күні сахнада әжелер ансамбльдері, би ұжымдары өнер көрсетіп, әншілер Ақсай, Туған жер, Ақжайық тағы басқа әндерді орындап, жиналғандарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Сенбі күні мерекелікке жалғасын тапты. Қала күн тамашалауға келгендердің қатары да көп. Ақсайым мұнайлы мекенім атты салтанат жиында аудан әкімі Еркеұлан Иқсанов қала халқын мерекелерімен құттықтап, жүрек жарды тілегін білдірді. Ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы жолында табанда еңбек етіп қана қоймай, қайырымды істермен айналысып, жақсылықтың бел ортасында жүрген жандар жомарт жүрек аталым бойынша марапатталды. Халықаралық отбасы күніне арналған мерейлі отбасы ұлттық конкурсында белсенділік танытып, жүлдері орындарды иеленген жанұялар алғыс хаттармен марапатталып, бағалы сыйлықтарға ие болды. Мерекелік кеш аудандық демалу орталығы көркемөнерпаздарының қатысуымен концерттік бағдарламамен жалғасын тапты. Концертке сонымен бірге елімізге танымал эстрада әншісі Төреғали Төрәлі мен өңірімізден шыққан танымал әндер мен тыңдармандардың жүрегінен жол тапқан Диди Рекордс тобы қатысты. Кеш мерекелік отшашумен аяқталды. Өтепберген Қарасай, Марат Жұмағалиев, Ақжайық телеарнасы.